Еліміздің әр өлкесінде көз тартар көрікті мешіттеріміз аз емес. Бірі шағын етіп салынса, енді бірі зәулім сарайдай көркем. Бір мезетте 2000 адам намаз оқи алатын осындай құлшылық үйі Алматының іргесінен тұрғызылыпты. Бағдарламамыздың бұл саны Жамбыл ауданының бас мешіті мәртебесін алған шын асыл мешіті жайында болмақ. Бір мұсылман бауырлар бар, мысалы, неде мешіт тұр ғой деп, бір жаңағы хайыр ихсан сарақаларымызды жасап кетейік деп кіріп, аяқ киімін тұрған жерде, мысалы, аяқ киім түзеп кетсе, болмаса жаңағы бір сыпырылып тұрса, таза болып тұрса, соны сыпырып кетсе, сондай бір сауаптарды істеуге өте ыңғайлы жер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Бұхариден келген хадисі бар ғой. Алла тағала айтты дейді, жердегі мешітте дейді, ол менің үйлерім. Ал енді сол үйлеріме барушылар, келушілер, қызмет істеушілер, олар менің қонақтарым дейді. Көрінсе ме? Ал енді мешітті көркейтетін болса, мешітке бір жақсылық жасайтын болса, мешіттің шырағын жағатын болса, мен де қияметте олардың жәннатқа кіруіме себепкер боламын дейді. Мешіт имамы. Ашылғанына бір ай ғана болған аудандық шынасыл мешітінің бас имамы Әли Мұратұлы есімді кісі. Имамдық жолды таңдағанына 20 жылдан асқан білікті де білімді маман дін саласының майталманы. Бұдан бұрын ол осы өлкеде бірнеше мешітті басқарған. Өткен жылы Жамбыл ауданының бас имамы қызметіне тағайындала салысымен ауданға үлкен мешіт қажет екенін сезінген. Ақиқатында амалдар ниетке байланысты емес пе? Алла тағала тілеуін қабыл етіп, зәулім мешіт тұрғызып беремін деген кәсіпкер азамат табыла кеткен. Ауданда бұрын тарлау ескі мешіт болған болатын. Енді қазіргі өскелең талапқа байланысты, халқымыздың жаңа өсіп өркендеуіне байланысты бір жаңа үлкен ғимарат керектігі білініп тұратын. Міне соның біздің мына жаңадан келген жас имамымыз, баламыз Әли Қажы Мұратұлының арқасында сол кісінің бастамасы менен осындай үлкен жаңа ғимарат мешіт Алланың үйі салынды. Әли Мұратұлында да рахмет. Өйткені неге? Имамдарын бір қалыпты, бір дәрежеде ананы былай бөліп, бәрін бір келіп ұстап, мынау үлкен екен, мынау кіші екен, мынау бәлен екен демей, өзінің білген бар білімін үйретіп, ауыл қарамағындай имамдарды тәртіпке шақырып, білімділікке, білікте шақырып отырған мына Әли Мұратұлына да рахмет айтамыз. Осы имамды жіберіп отырған дін басына көп рахымсыз, алғысыз, шексіз айналайын. Мешіт мекені. Шынасыл мешітін Ұзынағаш кентіне кіріп келе жатқаныңызда оң жақ қапталыңыздан кезіктіресіз. Алматы облысы бойынша ең ірі мешіт атанған мінәжат орны Алматы Ұзынағаш күре жолының бойынан орын тепкен. Төңірегіне мекемелер мен тұрғын үйлер жаңадан қоныстана бастағандықтан шынасыл мешітінің ең ауқымды құрылыс екені бірден байқалады. Ауыл тұрғындары да жаңа құлшылық үйінің ыңғайлы жерге орналасқанына дән риза. Жамбыл атамыздың ауданы Алматы көшесі нөмір 1 мекенжайында орналасқан. 9 жолдың торабы. Неңде өздеріңіз көрдіңіздер, Ташкент жолы бар. Ташкентке кететін жол бар. Ал мына жерде жаңағы Қырғызстанға кететін жолымыз бар. Мысалы, шекара бар. Сол 9 жолдың торабында, тура жолдың түбінде үлкен зәулім Алланың үйі шынасыл атамыздың атынан аталған осы мешітіміз орналасқан. Бұл 2000 шаршы метр жерге орналасқан. Бұл жерде бекер таңдалған жоқ бұл жер. Бұл жер ауданымыздың орталығы Ұзынағашқа кіре беріс, үлкен күре жолдың бойы, тегіс, таза жер. Осы мешітті, осы жерді таңдауға бүткіл ауданның әкімінен бастап барлығы атсалысып, содан құрылыс басталып кетті. Құдайға деген ниетіміздің зүлігінің арқасында мешітті бір жылға жеткізбей жігіттер салып бітіріп, бұл міне халықтың игілігіне беріп отыр. Мешіт атауы. Құлшылық орыны шынасыл мешіті деп тіркелген. Жалпы жұрт біле бермейтін шынасыл абыз жайында бізде сұрастырып көрдік.
көнекөз ақсақалдардың айтуына қарағанда, бұл кісі Қарасай баба ұрпақтарының бірі екен. Осы өлкені мекендеген шынасыл қария, өзі діндар, ел басқарған кісі болған деседі. Бір ай бұрын мешіт ашыларда оған қандай ат береміз деген мәселе көтерілген кезде, елге дін тұрғысынан еңбегі сіңген шынасыл абыздың есімі таңдалған. Кәстек Батыр деген ауыл бар. Сол Кәстек Батырдың ар жағында бір шатаспасам 40 шақырым жерде шынасыл сайы бар. Сол шынасыл сайын мекендеген бір қол әскер басқарған батыр болған бұл кісі. Сол шынасыл сайының аузында өзен ағып жатыр. Сол өзенге су дермен жағы салып, сол су дерменнен оны таратып, оны жетімге жесірлерге таратқан кісі. Қажылыққа барып келген кісі. Көрдіңіздер ме? Сол кісінің аты берілді. Бұл шынасыл бабамыздың тарихы өте зор. Енді бір кітап, оны айтып жатсаңыз, ешқандай бір күн өтіп кетеді ғой. Мешіт тарихы. Кезінде мешіт тұрған жер және оның төңірегі түгелімен жайылым болған. Уақыт өте келе, Ұзынағаш кенті шекарасының ауқымы кеңей бастаған кезде, тұрғындарының саны да артып, тағы бір құлшылық үйіне деген мұқтаждық байқалды. Жаңа мешіттің қазығы қағылған тұста, ауыл тұрғындары 3 жасар көк өгізді құрбанға шалып, құрылысты бастап кеткен. Осы жаңа мешіт былтырғы жылы наурыз айында басталып, биылғы жылы наурыз айында пайдалануға берілді. Енді бұнда сиятын жамағат 2000-дық адам сияды. Енді келешекте жастарымызды ұлылыққа, ибандыққа, мұсылмандыққа тәрбиелеу үшін осы мешітімізге әли имам болып келгеніне біз дән ризамыз. Әлидің бастамасын халық жерге тастаған жоқ. Біз көп рахмет айтамыз. Жақсы уағыздар айтады. Алла Тағала бұл кісіге риза болсын. Алла Тағала енді келешекте жастарды осындай ұлылыққа, инабаттыққа, мұсылмандыққа тәрбиелеп, Алла Тағала Қазақстанымызды өркендете берсін. Мешіт сәулеті. Мұндай сәулетті мешіт жақын төңіректе жоқ. Тіпті шынасыл мешітін Алматы облысындағы ең сәулетті құлшылық орындарының біріне жатқызса болады. Биіктігі 8 метр етіп тұрғызылған мешіттің ортасында бірде-бір діңгек жоқ. Яғни бір тұтас етіп көмкерілген. Мешіттің екі жақ қапталын түгелімен алып тұрған терезелерінің өзі бір әңгіме. Жамбыл ауданының орталық мешітінің статусын алды қазір. Халық елбасымызға риза, тез салынды. 8 айдың ішінде, 1 жылдың ішінде бір жылға жетпей ақ салынды. Ал енді 2016 жылы басталған наурыз айында, 2017 жылы наурыз айында қолданысқа берілді. Бұл мешітіміздің атқарып отқан іс-шарасы өте ауқымды, өте үлкен деп айтсақ та болады. Бүткіл Жамбыл ауданына қарасты мешіттердің имамдарының өзін осы мешітке алып кеп, айына бір рет жаңағы сауат Құран курсынан Құрандарын түзесек пе деген ойымыз, ниетіміз бар. Сауаттарын ашып және де жетілдіріп білімде. Мешіттің бірінші қабатының өзіне 25 сап сияды. Намаздың дұрыс болмағы саптың түзілігіне қатысты екенін ескерген демеуші кәсіпкер мешіттің еденіне намаз саптарын айқындап тұратын біркелкі жайнамаз төсеткен. Мынау қасиетті бабамыздың есімімен аталған үш нәсіл баба мешіттің ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Дегенмен де бұл мешіттің ашылуына қарай жамағаттарымыз келіп жатқан құлшылыққа бет бұрып, исламға бет бұрып келіп жатқан жамағаттарымыздың Аллаға шүкір жақсы күннен күнге көбейіп жатыр десек болады. Жұма күндері мешітіміз толық жамағатқа толады. Жай күндерде 5 уақыт намазға келіп, намаздарын, құлшылықтарын өтеп жатыр. Енді ауданымызға осы бұрынғы ескі ана мешітіміз ішінде болдық. Енді Алла Тағаланың әмірімен мына үлкен мешіт салынып жатыр. Осыны салған Қайрат деген жігіт екен, оған рахмет. Енді осы халқымыз осы көзі ашылып
осы үлкен мешіттің ішіне кейінгі ұрпақтарымыз келсе, біз болсақ уағымыз кетіп жара жүр 80 жасқа. Енді кейінгі жастарымыз бақытты болсын, осыны неғып жүрген қызметкер осы жерде Әли деген үлкен иманымыз бақытты болсын. Сол кісінің арқасы осы жерде салынып жатқан. Алла үйінің ауласы кең. Құрылысы аяқталған бетте аулаға 5-6 жылдық шыршалар және өзге де жеміс ағаштары отырғызылған. Мешіттің бау-бақшасына қарайтын арнайы бағбаны бар. 1-2 жылдың көлемінде ақ бұл дарақтар жасыл баққа айналады деп сенеміз. Міне осы ағаштар, елка, шырша бар, ағаштар бар, алма ағаштар мінекей. Осының бәрі міне жомарт жандарымыздың арқасында келіп отыр. Енді тек қана бұларға қарау міндетіміз біздің міндетімізге бізге жүктеліп отыр. Бір жағынан тазалық, екінші жағынан сол осыларды ары қарай қоратып алмай өндіріп, өсіріп табиғатты аялау біздің мақсатымыз. Мешіт жамағаты. Ияке на'буду ва ияке нестаин. Ихдинас сиратал мустақим. Жаңа мешіттің ашылғанын біреу білсе, біреу біле бермейді дейді бас имам. Оның өзіндік себебі бар. Мешіт құрылысы өте жылдам аяқталған. Сонда да мешіттің жамағаты аз деуге келмейді. Бір айдың көлемінде тұрғындардың тұрақты бөлігі шынасыл мешіттің өз отбасының құлшылық орнына айналдырған. Әрине, көзге алғаш түсетіні жастар. Жаңадан ашылған жас мешіттегі құлшылыққа негізінен жастар келеді десек те артық айтпаймыз. Әйел адамдар мысалы сырт жақтан дәрет алып, сырт жағынан екінші де шығады. Көрінбейді. Едекшеліктері мысалы көп басқа мешіттерден. Мешіттің ішінен кіретін қып салдық дәретхананы өзін. Қазір қарасаңыздар мысалы көп адамдар сыртынан іздеп жүреді дәретхана. Дәретхана сыртта емес, мешіттің ішінде десек, а, ішінде ме дейді. Өздері таңғалады, қалай ішінде деп. Ішінен кірген кезде кәдімгі Меккенің мрамор тастарындай қып мрамордан салғыздық дәретхананы. Астан, полдың астынан жылтатын, бұл балжалаяқ барып дәрет алғанда жауырмайды олар. Сонда ерекшеліктері басқа мешіттерден көп ерекшеліктері бар. Жаңа мешітімізге өте ризамыз, Аллаға ризамыз, мешітіміз салған адамға ризамыз енді. Имамдарымыз жаман емес, бәрі жақсы, білімді, ілімді. Мына Әлиден кейін Нұрдәулет деген баламыз бар. Оларға бәріне ризамыз. Мешітіміздегі имамдарға бәрі ілімді, білімді, жақсы. Уағыздарына да қанағаттанамыз. Сонда үйімізге барып, балашақларымызға уағыздарын айтып отырамыз енді. Мешіттегі дәрістер. Шынасыл мешіті жазғы демалыс кезіндегі дәрістерге әзірлік үстінде. Әзірге ересектердің сауат ашу курсы ашылған. Биылғы жаз айы Рамазан құлшылығымен тұспа-тұс келетінін ескерген мешіт қызметкерлері 30 күн оразада кәмелет жасына толған жасөспірімдерге арнап медресе ұйымдастырмақшы екен. Ілім алу жағдай таңдамайды. Әзірге шариғат ілімдері мешіттің негізгі залында өткізіледі. Алдағы уақытта бұл дәрістер арнайы медреседе партада отырып жүзеге асады. Біз бұл медресеге осы күз айында келген болатынбыз. Осы Әли ұстаздың бастауымен бұрынғы мешітімізде медреседе оқыған болатынбыз. Ол медреседе осы Нұрдәулет Сәбит ұстаз Әли ұстаздардың шәкірттері болып, олардан білім алған болатынбыз. Енді осы жаңа мешітке көшіп келіп жатыр. Осы жаңа мешітте де Алла қаласа медресеміз ашылып жатыр. Осы жазғы демалыстарда медреселеріміз ашық болады. Осыған келіп оқысаңыздар болады. Ашылғанына көп уақыт болмаса да, мешіттегі құлшылықты бір ізге түсіре білген мешіт ұжымының әр күнгі еңбегіне бөлек кітап жазса болатындай. Алматы облысына қарасты Жамбыл ауданындағы 42 мешіттің қайсы бірі болмасын, өздеріне жүктелген қызметтерді абыроймен атқарып жүр. Өмірін діни ағартушылық жолға арнаған имамдарға алғыстан өзге айтарымыз жоқ. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.